байқасаңыздар, бұл кітап, негізі бұл кісі кімге жазған бұны? Бұл садиктегі балдарға жазған. Бұл кітапты садиктегі балдарға жазған. Садиктегі балдар осы кітапты игеріп алса, мектепке барған кезде ар жаққа кітап оқиды деп айтып отыр да бұл кісі. Бірақ өкінішке орай біздің жаңағындай садиктегі балдарымыз емес, өзіміз бұған мұқтажбыз да, негізі өзіміз бұған мұқтажбыз. Алла, Алла, Алла. Көрсе біздің халіміз қандай түсіп кеткен. Ол кездегі мынандай балдарымыз бізден жақсы не болғанда, негізі мықты болғанда. Ал біздің қазіргі үлкен-үлкен адамдарымыз олардай болып тұр да, қазір. Абай 3 жасында мен де сені берген бекеріміз. Сол да? Алла, Алла, Алла. Ислам ақидасы. Ерекше, рахымды, аса мейірімді Алланың атымен бастаймын. Ислам ақидасы дегеніміз ол, Аллаға сену, періштелеріне сену, Алла тарапынан түсірілген кітаптарға сену, пайғамбарларына сену, тағдырға сену, қияметтің болатындығына сену, Аллах тағала адамзатты махшар алаңына жинайтындығына сену, жаратылысты бастапқыда қалай жаратса, солай қайта Аллах тағала жарата алатындығына сену, есеп қисапқа, таразыға және одан кейінгі мәңгі жәннат пен тозаққа иман келтіру, бұл ислам ақидасы деп аталады дейді. Осы пункттарды кез келген момын мұсылман осы пункттарға сенсе ол мұсылман. Бұл пункттардың біреуіне сенбесе, күмән келтірсе, бола ма, болмай ма дейтін болса, өкінішке орай, оның мұсылмандығында, момындығында не бар? Шүбха бар. Бұл біздің өзіміздің ислам иманының жеті шарты деген дүние бар ғой. Соған кішкене бір несі бар, кішкене соны толықтырған. Толықтырған нәрсе мына жерде мынау Аллах Тағаланың адамзатты махшар алаңына жинай алатындығына. Бұл да бір маңызды дүние. Құрани кәріммен және бұл жетеуі, бұл пункттар 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Бұл 9 пункт Құран аяттарымен бекітілген. Бұларға қарсы шығуға ешкімнің еш жоқ, ешкімнің құқығы жоқ. Бұларды мойындамаса біреу жарым Құдай сақтасын діннен шығады. Өте қауіпті нәрсе. Енді өзіңіз ойлаңыз. Қазір біз ойлаймыз, мынау енді мына жердің бәрі жамағат болғаннан кейін, бұлардың бәрі қарапайым өзіңіз білетін нәрсе ғой дейміз. Сеніп жүретін нәрсеміз ғой дейміз. Бірақ өзіңіз ойлаңызшы, қоғамда осы нәрселердің, осы 9 пункттың нешеуіне сенбейтін мұсылманмын деп өмір сүріп жүрген адамдар бар. Мен мұсылманмын дейді. Бірақ періштелерге иманы әлсіз болады. Не болмаса пайғамбарларға иманы әлсіз болады. Не болмаса қиям, міне қарай. 1 2 3 4 5 6. Қиямет жағына шамалы көптеу ғой. 6 мен 9-ға шейін былай қарасаңыз, қанша адамдар өзі бұдан құлайды да өзі. Қиямет болады десе, кезіндегі пайғамбарымыз салса, осы нәрселерді алып келген кезде олар да таң қалды ғой, мәселен, қалай Мұхаммед денесі жерге шіріп кеткен адамдарды Құдай қайт тірілтеді дегенде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам оларға дәлелдеп берді, мына былай тірілтеді деген сияқты. Тіпті керек болса, анау саусақтарының ұштарындағы іздеріне шейін өздерінен қайтарып береді деген сияқты нәрселерді айту арқылы оларды иманға шақырды. Ал қоғамда, мәселен, мен бір қызық нәрсеге куә болдым, мұреке. Мынау бір ұстаз бар да, қашан қарасаң, жаңа дәрет жайында, дәрет алу, ғұсыл алу, таям алу деген сияқты нәрселерді жүрген жерін айтып жүреді. Біз ойладық, мен ойлаушы мен енді, ол мәселелерін шілей ғой деп ше, сөйтсек қоғам бар емес па? Біз просто тек осындай бір білім ордасындағы адамдармен ғана араласқанымыздан кейін басқа жақтағы адамдар мүлде хабарсыз екен одан ше. Кәдімгідей мүлде хабары жоқ екен одан ше. Біз мұсылман қоғамы деп жүрген үлкен халық, өкінішке орай көпшілігі мұсылман, кейбір мұсылманның негізгі сенімдері болған, кейбір сенімдерден мүлде алшақ екен. Да? Енді қараңыз. Бұл ғой енді мәселен. Бірақ бұдан кейін мен ау медресеге кей кезде оқушыларға, балдарға кіріп барған кезімде әр сабақта әр түрлі топтың адамы болып кіріп баруға әрекет жасайтын едім. Баяғыда сабақ беретін кезімде мәселен ақидада бөлімдер бар. Мысалы сәләфилер бар, қазіргі таңда атақты болып жүрген уахабилер бар. Одан кейін мұғтазилалар бар, одан кейін жахмиялар бар, одан кейін муржиялар бар, хавариждер бар, одан кейін жаңағыдай қадариялар бар, сопылар бар. Бұлардың әрқайсысының өзінің ақидада өздерінің жолдарын дұрыс дейтін дәлелдері бар. Мысалы сәләфилер, уахабилер де ол бостан босқа жүрген жоқ ол жолда. Өздерінің қолында өзінің жолының дұрыс екендігі не бар?
дәлелдері бар. Қадарияларда өзінің қолында өзінің жолының дұрыс екенін несі бар? Дәлелдері бар. Жахмиялар бар, қолдарында өздерінің жолының дұрыс екенін дәлелдері бар. Муғтазилар бар, өздерінің жолын дұрыс дейді. Баяғыда ақидадан сабақ беретін кезімде медресеге әр кірген кезде әр ақидада осының бір тобы болып кіріп баратын едім. Бүгін Муғтазил болып кіріп барамын. Бір қызығы, әрі қызығы, әрі аяныштысы, мен қай топтан болып кіріп барсам, ана жердегінің бәрін со топқа боламын ше. Мен қазір Муғтазил болып кіріп келдім ба? Солардың дәлелдерімен келем де, айтпасам оларға бәленбай уақыттан бері, 3-4 айдан бері ақида сабақ өтіліп жатыр оларға. Кәдімгідей сабақ бірінші сабақтан бастап, 3-4 айдан бері аптасына 3 реттен, 2 реттен ақида сабақ өтіліп жатқан группа. Арнайы осы бүкіл өмірін осы сабақ алуға арнаған группада отыр да ана балдар. Халық емес олар, қарапайым халық емес, сабағы батқан адамдар. Соған Муғтазилға кіріп барамын ғой. И оны бір сабақтың ішінде Муғтазилға аламын. Соңында айтамын да, сендер шынымен осы сеніммен сеніп бастадың ба? Иә, ұстаз, иә, осындай. Мен Муғтазиланы сенім айтып жатырмын десем, кейін бар ойлана бастайды. Мен ұстаз, дәлелдері зор ғой дейді. Бір күні жаңағыдай жахмиялар сияқты, қадарияларда өте көп адамдар өмір сүреді. Қадария деген нәрсе, өз тағдырың өз қолыңда, өз өміріңді өзің шешесің деген сенімдегі адамдар. Қоғамда білесіз бе, бұндай өмір сүретін қанша адам бар? Субханалла. Енді ана жер, мен өзім бір не болғаным, шок болғаным. Анау кәдімгі медресенің балдарына сен солай, сондай солардың дәлелдерімен кіріп барсаң, аналардың өзі қозғалады былайша. Ол не только медресенің балдарына, кейбір жаңағыдай ұстаз болып жүрген, кейбір жаңағы уағыз айтып жүрген, кейбір балдардың отырысында жайлап отырып, бір кішкене ғана бір вирусты тырс етіп тастап қойсаң, ана вируспен кәдімгідей не қылып қалады анау? Дірілдеп қалады аналар ше. Бұдан не келіп шығады? Бұдан біздің әхлісүннә уәл жаманың ақидасы қоғамда емес, осы білім алып жүрген топтың ішінде өте әлсізді. Субханалла. Бұл жағына кірмей-ақ, мына осы 9 пунктпен де қоғамдағы мұмын мұсылмандардың жағдайын білсе болады. Сол үшін де бұл 9 пункт Аллаға иман келтіру. Бұл Аллаға иман келтіру деп бір кісі өзінің бір ақида еңбегін жазады. 500 беттік еңбек те. 500 беттік еңбек басынан бас ақида жазады, айтып келеді ақида. Бүкіл еш нәрсені қалдырмастан соңына барған кезде ең соңында айтады ғой. Білесің бе дейді. Ана өзінің кітабында айтып отыр да. Білесің бе дейді. Бұл бәленбай уақыттан бері саған өтіп келеатқан нәрсемнің барлығы мен саған ла илаха иллалла Мухаммадур Расулуллахты түсіндіруім үшін ғана керек болды дейді ғой. Ла илаха иллалла Мухаммадур Расулуллах деген бұл негізді, бұның іші бар емес па? Бұның іші мынау әлемнен кең ғой негізі ше. Оның іші әлемнен кең де. Ана кісінің анау айтпасам анау біз бір жыл бойы сол кітапты оқыдық қой, мысалы бір жыл бойы тынбай оқисың, жазасың, сызасың, оның ортасында емтихан болады, оған қосымша басқа жақтан мағлұмат жинайсың. Ана шейхтің ішіндегі жазған ибараларын шығаруда бәленбай уақытың кетеді, түнімен күнімен оқып жаттайсың, үйренесің. Бір жыл бойы оқыған нәрсенің соңына барған кезде бұның бәрі саған ла илаха илалла Мухаммадур Расулуллах деген сөздің ақиқаты жүрегіңе жетіп бару үшін ғана дейді де. Субханалла дейсің де, онда бұл уақытқа шейін ла илаха илалла Мухаммадур Расулуллахтың ақиқатын біз мүлде білмеген екенбіз ғой дейсің де. Шыны керек ла илаха илалла Мухаммадур Расулуллах деген сөздің ақиқатын жете алу бұл негізі өте үлкен дүние екен де ол үшін. Мына жерде мәселен Аллаға иман келтіру деп жазып қойса да, Аллаға иман келтіру. Бірақ Аллаға иман келтіру деген сөздің астында шейхтар том-том еңбектер жазған да. Періштелер деген пункт тұр. Періштелерге байланысты ұстаздар қанша-қанша лекция, сабақтар өткен да. Қанша-қанша адамдар. Мына жерде жазылған 9 пункт бұл 9 томнан құратын кітаптар да негізі ше. Просто бізге не? Осы пункттарға сенсең болды. Ар жақ қарай кірсең жақсы, кірмесең осыған сенбей өтіп кетпе дейді ше. Өйткені халықты ар жақ қарай кіргізейін десе, халық көтермейді. Жұмысы қалып кетеді, анау болады, мынау болады деген сияқты ше. Бірақ десе де, байқасаңыздар ақида кітаптар үлкен болмайды. Кішкентай болады.
Неге ол кішкентай кішкентай? Сонда ақида кітапты үлкен қылып жазуға болмай ма не? Болады. Ол кішкентай кез келген кішкентай кішкентай ақида кітаптардың негізгі шейх жазып жатқан кезде ол үлкен үлкен болған. Иә, үлкен үлкен болған. Ал енді адамдардың ғылым, білімі, діні кішірейген сайын олар түсіне алатындай кішкентай нәрсе керек бола береді ғой. Қазіргі 50 секунд тұрғаныңызда, да? Иә. Екі сағаттығымыз. Қарасаңыз, субханалла, мына нәрсемен шектеліп қалу деген сөз біздің дініміздегі, дініміз жайындағы біліміміздің қандай екендігін білдіреді ше.